Анаммен бірге кітап оқимын. Таразда осында ерекше байқау өтті. Білімге бастайтын сайыс «Мәдениетті ана, мәдениетті ұлт» жобасының аясында ұйымдастырылған. Ана мен баланы кітап оқуға баулайтын байқауға 40 қатысушы өтініш білдіріпті. Олардың оны үздіктер қатарынан көрініп, байқауға қатысушы жұптар салтанатты түрде марапатталды. Анаммен бірге кітап оқимын байқауы биыл 3-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндағы мақсат кітап оқуға деген қызығушылықты арттыру, оқушылардың шығармашылығын шыңдап, білімге баулу. Біз қазіргі таңда айтамыз, бала кітап оқымайды дейміз, барлығы гаджетке тәуелді болған дейміз. Бала қай кезде кітап оқиды? Ата-анасы кітап оқитын болса, анасы үлгі көрсететін болса, сол кезде бала да ата-анасының істеген қылығын қайталайды. Байқау ережесіне сай қатысушылар 3 ай бойы 9 кітап оқыған. Әр ақынның шығармаларын Анаға Тағзым орталығының әлеуметтік желідегі парақшасын белгілей отырып, бейнеролик жариялап отырған. Осылайша арнайы комиссияның шешімімен 40 жұптан 10 қатысушы екінші кезеңге жолдама алған. Сайыстың бұл кезеңінде ана мен бала бір-біріне сырласу хатын жазған. Қазылар алқасының шешіміне сәйкес Бағлан орынбасар мен Бақытжан Нарбай бірінші орынға ие болды. Күнделікті өмірде шыны керек біз баламыз екеміз бір керемет сырласамыз деп айта алмаймыз. Біз жұмыста, ол сабақта, бірақ бұл байқаудың арқылы мен өзім баламен қарым-қатынасымның өте бір жақсы байқадым, сездім. Айта кетейік, биыл бірінші рет орыс тілінде шығармалар тізімі ұсынылып, орыс мектептерінің оқушылары да қатысуға мүмкіндік алды. Дәурен Доғдырбай, Ғалымжан Есенбаев, Айқын ақпарат.